Мен Жұмағұл Амангелді Жеңісұлы, Сарайшық мемлекеттік тарихи-мәдени музейінің алымбатшысы. Бүгіннен бастап бұл Сарайшық атты жаңа айдар бастауын алады. Біз бұл айдарда бұрын-соңды көп естілмеген тың деректермен бөлісетін боламыз. Мен сіздерге бөлісетін дерегім Сарайшық аңыздарына байланысты. Сарайшық аңыздар дегенде біз алдымен Сарайшықтың Аққу көлі, Алтын қайығы, Қан қызы немесе Сарайшық қаласының аталу туралы деректерді білеміз. Этнограф, ғалым, Батыс Қазақстан археологиялық экспедициясының мүшесі, Сарайшықтың Аққу көлі туралы, Қазақстанның киелі жерлері туралы көптеген еңбектің авторы Ахмет Тоқтауимен бір кездескенде ғалым маған Қасымхан туралы бір тың дерекпен бөлісті. Қасымхан Сарайшықтың мәңгілік мекенін тапқан қазақтың нанықтағандардың бірі. Сол Қасымхан қазақ даласында Сарайшық өлкесінде салбуын жасайын деп бүкіл өлкеден 1000-ға жуық құсбегілерді, аңшыларды жинаған екен. Ел аузында деректер бойынша аңшылар қос-қос атпен, бүркіттермен, тазылармен келіп, Еділ жайық аралығында 1 жылға жуық қыстап аңшылық жасаған екен. Сонымен қатар Сарайшық пен Үйшік арасында үлкен аламан бәйге болғанын айтады. Салбуын дегеніміз бұл Шыңғысхан заманынан бері келе жатқан. Оның мысалы ретінде Жошы ханның аңшылыққа шығуы, немесе құландарды қуғандағы Кетбұғаның күйі мысалы ретінде келтіріледі. Ал қазақ халқында салбуын дегеніміз аңшылардың жеке-жеке топтасып, аңды бірге аулауы, бірге жорық жасауы делінеді. Бұл сол кездегі жауынгерліктің, саятшылдықтың белгісі болып саналады. Сондықтан да Қасымханның Шыңғысханның ізін қуып салбуын жасауы бұл шындыққа жанасады. Бұл Сарайшық.